құрметті тыңдармандар, менің аты жөнім Мирзаметов Жасур Мехманкулович. Бүгінгі сіздермен бірге орындайтын жұмысымыз Adobe Photoshop графикалық редакторында фигураларды қолдана отырып пингвин көрінісін салу. Мынау бейнебетте көрсетілген үлгідегі сызбаны салу үшін келесі әрекеттерді орындаймыз. Ең алдымен Adobe Photoshop графикалық редакторын іске қосамыз. Және бос парақша құрастырамыз. Бос парақша құрастырып алғаннан кейін градиентті бояу инструментін таңдай отырып, біз парақшаға градиентті түс береміз және бояп аламыз. Ары қарай, келесі инструменттер қатарынан, яғни құрал саймандар қатарынан эллипс сызбасын аламыз. Домалақ фигура. Және сызуды бастаймыз. Сызу үшін түрдің сол жақ бернесі басылған күйі бейне беттен жылжытамыз. Және тиісті мөлшер таңдалғаннан кейін түрдің сол жақ бернесін жіберетін болсақ, біздің сызбамыз дайын болады. Біз қазір пингвиннің басын және қарынның суретін салдық. Енді арғарай келесі элементі, яғни көзінен бастаймыз. Бірінші фигураны сопақ күйде салып аламыз. Және көзінің ішкі жағына ақ түспен бояймыз. Ал шекарасына кішкене қара түсті кірістіреміз. Оның үшін обводка пәрменін таңдаймыз және түсті таңдаймыз. Және пикселдер арқылы обводка, яғни шекараның қалындығын немесе жуандығын, яғни жіңішкелігін таңдауымызға болады. Мынандай көріністе. Мінекей, біз бір көзінің сызбасын дайындап алдық. Енді бұны қаласаңыздар қайтадан тағы да бір фигура салуларыңызға болады, немесе осы дайын фигураны көшіріп алуыңызға болады. Көшіру үшін пернетақтада Alt Ctrl пернесін басып ұстап тұрып, бірінші перемещение, передвижение, яғни жылжыту инструментін таңдаймыз, және пернетақтада Alt Ctrl пернесін басып ұстап тұрып, сызбаға түрдің сол жақ пернесін шертіп, қажетті орынға жылжытамыз. Енді ары қарай көзінің қарашығын саламыз. Оны қара түске бояймыз. Және де бұның да көшірмесін аламыз. Тиісті орнына орналастырып, енді көздің қарашығында түсіп тұрған жарық эффектісін орналастырамыз. Оның үшін жай ғана тағы да бір эллипс, яғни домалақ сызбаны салып, оны ақ түске бояймыз. Біздер көзін сызып орналастырып болдық. Енді келесі элементіміз бұл пингвиннің тұмсығы. Оның үшін домалақ сызбасы, яғни сопақ күйде сызбасы аламыз. Оны градиенттік бояу арқылы бояймыз. Бояу барысында заливка инструментіне шерту арқылы градиентті таңдаймыз және түсті таңдап аламыз.
түсті сыртқы, яғни ортаңғы жағына қара түсті, ал шеткі айналасына қызыл түсті таңдаймыз. Және градиенттің әсер ету тәсілін радиалдық күйін таңдаймыз. Сонда қара түс фигураның немесе сызбаның ортаңғы жағына орналасады. Және бұған контур береміз сары түсте. Контурдың шекарасын айқындаймыз. Пиксель сәл үлкенде болады. Оның үшін кішкене қысқартып 20 пикселге дейінгі болған көлемді енгіземіз. Мінекі біз фигураны салып дайындап болдық. Енді келесі орындайтын әрекетіміз фигураның айналасындағы нүктелерді жою. Оның үшін құрал саймандар қатарында перо инструментін таңдаймыз. Және бұның ішінен перо удалить опорную точку, яғни негізгі нүктені жою инструментіне де дұрын сол жақ пенесін шертіп таңдап аламыз. Және қажетсіз нүктені нүктеге меңзерді апарып, дұрын сол жақ пенесін басылған күйі жоямыз. Мінекей тиісті әрекеттер орындалды. Енді оны өз орнына орналастырамыз. Енді келесі орындайтынымыз пингвин сызбасының қарнындағы көрініс. Тағы да инструменттер қатарынан эллипс сызбасын аламыз және сопақ күйде сызбаны саламыз. Сызбаны салып алдық. Енді оның түсін өзгертеміз. Яғни фигураларды, яғни Adobe Photoshop графикалық редакторының фигураларын салу барысында ол алдыңғы орындалған қасиеттерді сақтай отырып сызбаны салып береді. Сіз оны кейіннен барып өзгерте аласыз, немесе сызу барысында бірден өзгертуіңізге де болады. Заливка қатарынан градиентті таңдаймыз. Және градиенттің әсер ету тәсілін линейный, яғни сызықтық деп аламыз. Төменгі жағы градиенттің төменгі жағы қара түсте, ал үстіңгі жағы сұр түсте боялады. Және бұл сызбаның шекарасындағы контур, яғни контурын алып тастаймыз. Келесі орындайтын әрекетіміз пингвиннің қанаты. Қанат салу үшін тағы да эллипс сызбасын аламыз және оны сопақ күйде саламыз. Фигураны салып болғаннан кейін пернетақтада Ctrl-T пернесін шертеміз. Тінтурдың сол жақ пернесін бұрыштың, яғни фигураның жоғарғы бұрышына орналастырып, тінтурдың сол жақ пернесін басылған кейін жылжытамыз. Сонда фигура орналасу қасиетін өзгертеді. Яғни бір жақты сызбаны салып болғаннан кейін
бұның көшірмесін аламыз. Оның үшін перемещение инструментін, яғни жылжыту инструментін таңдаймыз. Қабат қатын түрін сол жақ пернесін шертеміз, және перне тақтыда Alt Ctrl пернесін басып ұстап тұрып, тиісті орынға жылжытамыз. Және перне тақтыда Ctrl T пернесін шерту арқылы оның орналасу орнын өзгертеміз. Біздер қанаты, басы, көзі, тұмсығы және қарнын салып болдық. Енді келесі сызбамыз пингвиннің аяғы. Ол үшін де эллипс сызбасын аламыз. Бірден түсті таңдап аламыз. Эллипстің ішкі жағы сары түске боялады. Ал контуры, яғни шекарасы күлгін түске боялады. Енді бұның нүктелерін жоямыз. Оның үшін ең сол тиісті болған сызбаны таңдап аламыз. Және перо инструментіне шертіп, бұның ішінен удалить опорную точку, яғни сүйенішті нүктелерін жою әрекетін таңдаймыз. Орналастырып алдық. Енді бұның көшірмесін алсақ та болады. Оның үшін суреттің көшірмесін, яғни перне тақтада Alt Ctrl пернесін басып ұстап тұрып, суреттің жылжыту арқылы көшірмесін аламыз. Және перне тақтада Ctrl T пернесін шерту арқылы жиекті шақырамыз. Жиек шыққан соң сызбаның үстіне тентуірдің оң жақ пернесін шертіп, отразить по горизонталь, яғни горизонталдық көрініске, яғни көріністе көрсету командасын таңдаймыз. Сонда сызбамыз керісінше бағытта орналасады. Мінекей, біз сызбаны салып болдық. Енді келесі орындайтын әрекетіміз аяқ дененің артқы жағына өткізуіміз қажет. Оның үшін тиісті қабатты ерекшелеп аламыз. Және артқы қабаттар қатарына орналастырамыз. Оның үшін қабатты ерекшелеп алып, түрдің сол жақ бейнесі басылған күйі төменге қарай жылжытамыз. Сонда қабатымыз артқы жаққа орналасады. Мінекей, біздің сызбамыз дайын. Бұны сақтау үшін файл сохранить как, яғни файл басқаша сақтау әрекеттерін таңдаймыз. Ашылған сұхбаттық терезеде сохранить на компьютере, яғни осы компьютерде сақтау, ашылған сұхбаттық терезеде сақтайтын орнымызды нақты таңдаймыз. Мысалға жұмыс үстелі, сызбаның атауын енгіземіз. Мысалға 002. Файлдың типі деген алмақта біз міндетті түрде файлдың типін, яғни өзімізге қажетті типті таңдап аламыз. Мысалға JPEG кеңейтілімі. Сақтау батырмасын шертеміз, ашылған сұхбаттық терезеде файлдың қасиеті, яғни көрініс қасиетін таңдап аламыз. Егер сызбамыз жақсы көріністе көрінсін десеңіз, онда міндетті түрде качество максимальное, яғни наилучшее, немесе ең жоғарғы көріністі таңдасаңыздар болады. Оның үшін жалаушаны жылжытасыз, немесе сызбаның көрініс тәсілінің сандарды енгізу арқылы кірістіруіңізге де болады.
таңдап болғаннан кейін, яғни тиісті параметр таңдап болғаннан кейін жарайды батырмасын шертеміз. Осылайша біздің суретіміз сақталады. Қане, енді оны қарап шығайық. Жұмыс үстелде 002 атаумен сақталды. Мінекей, біздің жұмысымыз дайын. Назарларыңыз үшін рахмет. Келесі сабақтарда жолыққанша сау болыңыздар.